Бизнестің дамуы қоғам дамуының кепілі. Мемлекет бизнесті дамытуға мүдделі болу керек. Осы орайда Алматы облысында шағын және орта бизнесті дамытуға қандай қадамдар жасалып жатыр? Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Эфирде бүгін хабары, студияда журналист Таньяр Болысбекұлы, сурдоаудармада Айгүл Жұмашқызы. Біз бүгін бизнесті дамыту тақырыбын сөз ететін боламыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Бізде қонақта Алматы облысының кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының кәсіпкерлікті дамыту бөлімінің басшысының міндетін атқарушы Данияр Тойболдин мырза. Қош келдіңіз. Сауымыз ба, қош келдік. Сонымен қазіргі кезде біздің өңірде бизнесті дамытуға қандай қадамдар жасалып жатыр, қандай бағдарламалар бар? Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Өздеріңізге мәлім, бүгін еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев еліміздегі ірі бизнес өкілдерімен кездесіп, елімізде болып жатқан ахуалды талқылап, жан-жақты көмектесуге шақырды. Бұл өзімнің ойымнан осы еліміздегі шағын және орта бизнесті дамытуға өзінің бір септігін тигізеді деген үлкен ойдамын. Президент бизнесті дамытудағы бұған дейін болған кедергілер жөнінде айтты, және алдағы уақытта бизнестің ашық жүргізілуі үшін қандай-қандай салаларда дамуымыз керектігін нақтылап көрсетіп берді. Бұйырса, шын мәнінде бизнестен үлкен үміт күтіп отырмыз. Бизнестің дамуында жақсы серпін болады деп есептейміз. Жалпы осы қаңтар оқиғасына келсек, республика бойынша қаңтардағы қасірет дейміз ба, қазір мынау қаңтар оқиғасы кезінде республикада бизнес өкілдері 100 миллиард теңгеден астам зардап шекті деген мәліметтер бар. Ал біздің облыстағы жағдай қандай? Біздегі шығынның көлемі қандай? Біздің облыста қазіргі таңда 2020 жылдың 1 қаңтарында статистикалық мәліметтерге сәйкес 129761 шағын және орта кәсіп субъектілері жұмыс істеуде. Ол облыс аумағындағы осы төтенше жағдай кезінде 5 мен 19 қаңтар аралығында біраз кәсіпкерлер шығынға ұсырады деп айтсақ болады. Және де осы тәртіпсіздіктер нәтижесінде зардап шеккен кәсіпкерлердің тізімін жасау бойынша қазір облыс аумағында облыс әкімдігі жанынан комиссия құрылып, өзінің жұмысын бастап кетті деп айтсақ болады. Өңірлік атамекен кәсіпкерлер палатасының мәліметіне сәйкес, қазіргі таңда осы қаңтар оқиғасына сәйкес зардап шеккен кәсіпкерлік субъектілерінің саны 143 субъектісі болып анықталды. Және де оның шамамен суммасы 8,8 миллиард теңгеге зиян шекті деп мәлімет бар. Яғни бұл мынау қирау, өртеу, тонау салдарынан болған зиян ғой? Иә, осы жаңағы қаңтардың басында болған жағдайға байланысты соның барлығы осы 8,8 миллиард деп алғашқыда беріп отырған сумма осындай. Қазіргі таңда енді осы зардап шеккен кәсіпкерлерге қолдау көрсетіледі және жіті бақылауда деп айтсақ болады. Яғни бұл қолдау қалайынан көрсетіледі? Зардап шеккен кәсіпкерлер қайда хабарласу керек, не істеу керек? Алгоритм толық жасалды ма? Қазіргі кезде сіздердің қолдарыңызда бар ма? Иә, қазіргі таңда Қазақстан Республикасының үкіметінің 2022 жылды қаңтарында қаулысы бекітілді. Сол жерде көрсетілген қандай құжаттарды қалай жасау керек болатындығы, ең бастысы айта кететін жаңағы бизнес өкілдеріне, кәсіпкерлерімізге Инфо Қазақстан порталына тіркеліп, өздерінің ЕЦП ключтары арқылы тіркеліп, өзінің авторизациядан өтіп, өздерінің жаңағы шығынға ұшыраған растайтын құжаттарды, фотоматериалдар болсын, видеоматериалдар болсын, актілер, тағы да басқа осы жағдайға байланысты залал шеккен басқа да растайтын құжаттарын жаңағы Инфо Қазақстан порталына тіркелу арқылы сол жерге беріп, сол жерден жаңағы өтінімдерін жергілікті атқарушы органға жіберсе болады. Осы жаңағы Инфо Қазақстанға тіркеліп жібергеннен кейін жаңа жоғарыда айтып өттім ғой, облыс аумағында комиссия құрылды. Соны комиссия мүшелеріне енгізіп, ол жаңағы өздерінің шығындарын растайды. Жаңағы шынымен де сонша сумма белгіленген ба, соны көрсетілген бе, олар шешім шығарады да, шешім шығарғаннан кейін жаңағы кәсіпкерге айтады. Мысалға
кәсіпкердің шығыны 100 миллион емес, 80 миллион деген сияқты. Соған айтады. Егер де барлығы мына салық органдарымен тексерілетін шығар. Иә, әрине, оның барлығы жаңағы тексерілістен бәрі жеті тексерістен өтеді. Жаңағы комиссия мүшелері оның барлығын қарайды. Егер де жаңағы комиссия мүшелерінің шешімімен кәсіпкерлер келіспеген жағдайда, кәсіпкерлер толық құжаттарын алып сотқа шағымдана алады. Жаңағы айтып өткен Инфа Қазақстан порталында және әлеуметтік желілерде қалай өтінім беру керек екендігі, қандай құжаттар керек екендігі барлығы жаңа деңгейінен жасау керек екен қадам-қадаммен сат-сатысымен жаңағы Инфа Қазақстан порталында көрсетілген. Қателеспесем кеше ғой деймін осы ғаламтордағы ақпараттан Алматы қаласы әкімінің орынбасарының мәлімдемесін көріп қалдым. Осы қаңтар оқиғасы кезінде зардап шеккен ломбардтарға жаңа шығындарын өтеп беру мәселесі әзірге қаралмайды дегенді айтты. Сондай-ақ мына ірі кәсіпкерлік субъектілерінің жағдайы қалай болады? Енді ірі кәсіпкерлік субъектілерінің жағдайы қазіргі таңда қаулыда көрсетілгендей олардың бірінші нелері бар. Сақтандыру полистері бар. Сол себепті сақтандыру болғандықтан оларға жаңағы көмек көрсетілмейді. Өздерінің сақтандыру полистері арқылы өздерінің келтірілген шығындарын өтеп алуға болады. Жалпы өңірде шағын және орта бизнесті дамытудың бұған дейін қандай бағдарламалар болды? Енді Алматы облысында негізінде әр өңірде өзінің жаңағы мемлекеттік қолдау республикалық және өңірлік бағдарламалар арқылы жүргізіледі. Бізде облыс аумағында бизнесті жол картасы 2025 бағдарламасы, бизнес жаңағы жұмыспен қамту жол картасы және жетісу өңірлік бағдарлама бар. Ол жерде жаңағы бизнестің дамытудың 2025 бағдарламасы арасында қайтарымсыз гранттар қарастырылған, және де кредиттер, несиелер, кепілдіктер, субсидиялар барлығы қарастырылған. Төмен пайыздық. Несие алғысы келген адамдар болса, кәсіпкерлер болса, субсидия алғысы келген кәсіпкерлер болатын болса, біздің Алматы облысындағы даму кәсіпкерлікті дамыту қорына, филиалына барып жүгінсе болады. Сонымен қатар екінші деңгейлегі банктарға барып жүгінуге болады. Ал жаңағы гранттар жөнінде ашып айтып кетсеңіз, мемлекеттік гранттар бойынша біздің басқармада телефон нөмірін айта кетейін. 32 95 67 32 95 68 номерлеріне қоңырау шалып, осы гранттар, мемлекеттік қайтарымсыз гранттар бойынша сұрақ сұрасаңыздар болады. Енді гранттарға тоқталатын болсақ, гранттар ірі кәсіпкерлерге берілмейді ғой. Өзінің жаңағы кәсіпкерлерге, және де өзінің ісін жаңа бастайын деген кәсіпкерлерге осы бағытта беріледі. Бұл мемлекеттік гранттар 2 миллионнан 5 миллионға дейінгі қаражатта беріледі, қайтарымсыз гранттар. Көп сөйле жаңағы несие ма, бұл жоқ, тек қана осы мемлекеттік гранттар 2 миллионнан 5 миллионға дейін берілетін гранттар, ол қайтарымсыз гранттар. Бұл жерде басты экономиканың бағысын бағыттағы секторы бар. Сол жерде жаңағы өнім шығару, өндіріс көзі, жаңада сондай бағыттарға беріледі. Жаңағы алып сатуға бұл бағыттағы кәсіпкерлікке берілмейді. Себебі бұл жерде басты критерий жаңағы бизнес идеяның жаңашылдығы болу керек. Содан кейін жаңа бизнес жобаның іске асыруы туралы өзінің толыққанды құжаттары, жаңа растайтын құжаттарымен келіп қатысса болады. Содан кейін тағы айта кететін жайт, әлеуметтік осал топтарға өзінің осы грант бағытында жеңілдіктер қарастырылған болатын. Оларға жаңағы айтып өттім ғой, бірінші бизнес идеяның жаңашылдығы әлеуметтік осал топ қатарына жататын адамдарға ол критерий қарастырылмаған. Мысалға айтатын болатын болсақ, сол елді мекенде дәл сондай кәсіппен айналысып отырған адам болса, ол әлеуметтік осал топқа жататын адам тура сол секілді дәл сондай кәсіппен айналысуға, жаңағы грантқа өтінім беріп қатысуына мүмкіндік бар. Сонымен қатар әлеуметтік осал топ қатарына жататындарға 10% софинансирование дейді ғой. Бастапқы жарнасы секілді. Ол міндетті емес. Осы гранттар бойынша алдын ала жаңағы газет журналдарға, Алматы облысы әкімінің ресми сайтында,
Біздің басқарманың сайтында және де аудан қала әкімдіктерінің сайттарына біз хабарлама береміз. Осы күндер аралығында құжаттарды дайын, құжаттар өтінім қабылдау болады. Содан кейін комиссия мүшелері құрылады. Комиссия мүшелері үйлестіруші орын, кәсіпкерлерден құралады. Солардың алдына жаңағы келіп түскен өтінімдерді береміз. Сол кісілер жаңағы кәсіпкерлерді өзінің ісін жаңадан бастайтын грантқа қатысып отырған адамдарды конкурстық основада дейді ғой, конкурстық бағытта келетте өздерінің жобаларын сол кәсіпкерлердің алдында қорғайды. Содан кейін жаңағы комиссия мүшелері өздерінің дауысын беріп сол жерден жаңағы шешім шығарылатын болады. Ал енді осы гранттар бойынша есеп беру қалай жүреді? Қазіргі таңда қазіргі таңда 2019 жылғы 31 желтоқсандағы номері 1060 деген Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысы бар. Соған өзгерістер енгізілді. Қазіргі құжаттарды өткізу тек электронды портал қолдау онлайн арқылы. Иә, онлайн қолдау кезет электронды портал арқылы өткізіледі. Оған керекті документ құжаттардың барлығы жаңаға біз хабарлама береміз ғой, сол жерде барлығы көрсетіліп тұрады. Қандай құжаттар керек, нұсқаулық барлығы бар, жаңа қолдауда қалай тіркелу керек, өтінімді қалай беру керек, барлығы солай жаңағы көрсетіліп тұрады. Ал жаңағы сұрағыңызға тоқтала кететін болсақ, жаңағы есеп беру. Ақшаны ұтқан кәсіпкерлер жаңағы 12 айдың ішінде өздерінің кәсібін іске асыру бойынша жұмыстар жүргізіледі. Содан кейін жаңағы даму біздің облыстағы филиал бар. Дамудан менеджерлер бар, тексереді. Ол жердегі жаңағы тексерістен өткеннен кейін бір белгілі жағдайларға байланысты уақытын созу керек болатын болса, тағы да 6 айға созып береді. Сол жерден жаңағы өздерінің кәсіпке бастаған туралы документтер, құжаттарын өткізіп, толық жаңағы отчетын береді. Ал мақсатсыз жұмсалған қаржы анықталса, ол қайтарылады ма? Әрине, мақсатсыз жұмсалған қаражат анықталатын болған жағдайда жаңағы комиссия мүшелерін шақыртып, хаттама толтырылып, сол хаттаманың негізінде дамудың отчетының негізінде сол кісіні сотқа беріп, соттың шешімімен жаңағы берілген қаражат қайтарылатын болады. Осы гранттарға байланысты ел ішінде түрлі пікір бар. Бұл гранттарды сол басқармада отырған немесе сол жоғары жақта отырған адамдардың туысқандары, жақын достары соларға ғана ұтып алады дейтін пікір бар. Яғни бұл жерде жемқорлыққа жол беріліп қоймай ма? Жоқ, жаңа айтып өттім ғой. Қазіргі таңда қолдау электронды портал арқылы құжаттарын өткізеді. Сонымен қатар біздің өңірлік үйлестіруші біздің басқарма болғандықтан біздің басқарманың басшысы мен комиссия мүшелері бекітіледі. Ол кісілерді де жаңағы қолдау электронды порталына тіркейміз. Ол жерден өздерінің жаңағы конкурсқа қатысып отырған адамдар өзінің жобаларын қорғағаннан кейін комиссия мүшелері ешкімге көрсетпей электронды түрде бір-бірімен ақылдаспай өздеріне ойлаған бағаларын қойып шығып, жаңағы барлық баға белгіленген жаңа дауыстарын береді ғой. Сол кезде дауыс общий формироваться етіледі де, кім өтті, кім өтпеді, соның барлығы электронды қолдау порталы өзі автоматты түрде шығады. Сол себепті жемқорлықтың жолын алу үшін осындай дүниелер қарастырылды. Жемқорлықтың алдын алу үшін осындай дүниелер қарастырылып, қазіргі таңда осы бағытта жұмыстар жүргізіліп отыр. Санияр Мұрза, қазіргі кезде өзекті мәселе азық-түлік бағасының тұрақты болуы. Әлеуметтік желі беттерінде ғаламторда азық-түлік бағасының көптеген ұсақ дүкендерде негізсіз көтеріліп жатқан туралы азаматтар жазып жатыр, айтып жатыр. Жалпы азық-түлік бағасы сіздердің басқарма тарапынан бақыланып отыра ма? Енді азық-түлік, қазіргі таңда азық-түлік бағасы біздің басқармадан күнделікті мониторинг жүргізіліп отырады. Азық-түлік бойынша жаңағы Қазақстан Республикасы үкіметі қаулысына сәйкес делдалдық схемаларды анықтау бойынша жұмыс тобы құрылған. Алматы облысында мониторинг топтар бар.
Олар өздерінің жұмысын жүргізіп тұрады. Және де жаңағы үй жайындағы көшеде тұрған дүкендерді барлығына мониторинг жүргізіледі. Ол жерде дәлел-дәйектер болатын болса, жаңағы жергілікті атқарушы органдар, әкімшіліктер бар ғой, сол жердегі кәсіпкерлікті дамыту бөліміне хабарласып айтса болады. Яғни тұрғындар, иә? Иә, тұрғындар жаңағы өздерінің азық-түліктің бағасын көтеріп жіберді деген дәлел болса, сол жерге шағымдарын әкімдіктерге қандай? Әкімдіктерге жіберуге болады. Оның жиналған арыз шағым барлығы бәсекелестікті қорғау және дамыту мониторинг агенттігі бар ғой, Алматы облысы филиалы бойынша сол жаққа жіберіледі. Менеджерде бір телефон нөмірін айта кетейін. Если ондай фактілер тіркеліп жатқан жағдай болатын болса, хабарласуларыңызға болады. 8-778-668-1841 және 8-775-592-61-69. Негізінде осы жаңағы азық-түліктің бағасын өсіп кетуіне барлығына жергілікті атқарушы органдардағы әкімшіліктер негізінде осы бағытта жұмыс істейді. Себебі олардан комиссия құралады, мониторинг жүргізеді осы бағыттағы сол жаңағы жергілікті атқарушы органдарда. Азық-түлік бойынша несиелер қарастырылған. Азық-түліктің жаңағы 19 әлеуметтік маңызды 19 түрі бар. Сол бойынша осы дүкендер, өнім шығарушылар өздерінің несие алуға болады. Төмен пайызда несие алып, жаңағы осы азық-түліктің бағасын ырықтандыруға бірден бір жолы сол деп айтуға болады. Сонымен қатар жаңағы елімізде бағаны тұрақтандыру штабы құрылған болатын. Ол жаңағы штаб қазіргі таңда ярмаркаларда, күнделікті базарларда өзінің қор туралы айтып тұрсыз ғой? Иә, қор туралы айтып тұрмын. Бұл жерде өзінің жаңағы бағаны төмендетуге, бағаны тұрақтандыруға өзінің бірден бір тауарларын алып келіп сатып жататын көреміз жәрмеңкелерде. Сол себепті өзінің жаңағы азық-түліктің бағасын қазіргі таңда үлкендетіп емес, кішкене бір бағада ұстап тұруға өзінің бір септігін тигізіп жатыр деп айтуға болады. Өзін өзі жұмыспен қамтыған жеке кәсіпкерлерге қандай қолдаулар бар деген сауалымыз бар екен. Жаңағы мемлекеттік бағдарламалар бар дедім ғой, солар туралы айтып өтсем, сол кезде өзінің жаңағы өзін-өзін қамту жұмыспен қамтып отырған кәсіпкерлерге керек мағлұмат болар деп ойлаймын. Бізде жаңағы айтып өткен бизнес жол картасы бар. Бизнес жол картасы 2025 жұмыспен қамту бағдарламасы бар. Жаңағы жетісу өңірлік бағдарлама дедім ғой. Сол бар. Қазіргі таңда бізде осы жұмыспен қамту жол картасы аясында кредиттер қарастырылған, несиелер қарастырылған. Қазіргі таңда 1,8 миллиард қаражат бар. Былтырғы жылы 198 миллионға 53 жоба өзінің жаңа құжаттарын барлығын өткізіп несие алған. Қазіргі таңда жұмыс істеп жатыр. Ендігі кезекте 1,8 миллиард қаражат қарастырылған. Жұмыс жаңағы бизнес жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша біздің облыста сонымен қатар 2 миллиард теңге қарастырылған. Ол жаңағы несие, субсидия, кепілдік алу, грант, подведение инфраструктуры дейді, сол бағытта берілген қаражаттар болады. Жаңағы өзіміздің облысымыздағы жетісу өңірлік бағдарламасы бойынша қазіргі таңда келісім сөз жұмыстар жүргізіліп жатыр. 7%-дық несие беріледі ғой, сол жұмыстар жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда пайыздық өлшемі төмендетілген кредит беру бойынша сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Кәсіпкерлікті дамыту ол біздің бюджетке түсетін алым-салықтың көлемін өсіруге негізі бағытталады ғой. Иә, әрине. Алым-салық егер көбейетін болса, халықтың тұрмыс жағдайы да түзеледі. Өйткені жәрдемақы, басқа-басқа әлеуметтік төлемдерге төленетін қаражаттың көлемі ұлғаяды. Әрине, дұрыс айтасыз. Енді шағын және орта бизнес өкілдері көбейетін болса, өзіміздің облыстың бюджетіне қаржы түседі. Және де ең бастысы адам өзін-өзін жұмыспен қамтиды, басқа да адамдарды жұмыспен қамтиды. Сол себепті өзіміз жұмыссыздықты жоюдың бірден бір жолы деп ойлаймын. Сол бағытта жұмыс істеп жатыр деп айтуға толық негіз бар.
Жақсы, Данияр Мырза, біздің эфирімізге берілген уақытта мәресіне таяған екен. Студиямызға келіп, сұхбат жасағаныңызға алғыс білдіреміз. Еңбектеріңізге табыс тілеймін. Рахмет. Қымбатты көрермендер, эфирде есендікпен жолығайық.